Петропавлда жазғы шомылу маусымы ашылысымен жағажайлар табиғат аясында тынығушыларға толады. Бұл демалыс орындарын қалыпқа келтіріп, жағалауларды күл қоқыстан тазарту мақсатында таза жағалау акциясы өтті. Мәселен, Пестрая көлінің маңын тазартуға 100 шақты студент шықты. Тілшіміз дайындаған бейнематериалды толығырақ. Жазғы тұрым келісімен көпшіліктің табиғат аясына асығатыны хақ. Бірақ өзен көлдердің маңайын төңірек дейтіндер тек тынығып қана қоймай, демалыс мекендерін ластап кетеді. Ол қылықтың орнын толтыру үшін петропавлдықтар таза жағалау акциясын өткізді. Аталмыш іс-шара аясында жиналғандар Пестрая көлінің маңын күл қоқыстан тазартты. Осы іс-шараға бүкіл жастарды жұмылдырып, кірістірмекшіміз. Және де бұл жай ғана сенбілік болмайды. Бұл сенбілікте біз қалдықтарды сұрыптап талдау жүйесін енгіземіз. Және де қалдықтар бөлек жиналып, олардың бәрі утилизацияға жіберіледі. Пестрая жағалауы қала тұрғындарының жаз мезгіліндегі жиі демалатын орындарының бірі. Сондықтан жағалауды жиналып қалған қоқыс қалдықтан арылту маңызды. Шараға қаламыздың 6 колледжінен 100 шақты студент ұйымшылдықпен атсалысты. Оларға ауа райы да кедергі болмады. Сондай-ақ, шараға алғаш рет Қазтранс Ойл акционерлік қоғамның қызметкерлері де қатысып жатыр. Біздің ұйымдағы жас мамандар кеңесіне кіретін қызметкерлер компанияның және қаладағы іс-шараларға белсене қатысады. Акция жайлы әлеуметтік желілерден біліп, бірден ұйымымызбен бірлесе қатысамыз деген шешім қабылдадық. Биылғы таза жағалау акциясының ерекшелігі игі шараға қатысушылар белсенділіктері үшін құнды сыйлықтар мен грамоталарға ие болады. Алдағы уақытта аталмыш акцияға қаламыздың басқа да білім ошақтарын жұмылдыру көзделуде. Ал демалыс маусымы кезінде тазалық шаралары қатаң бақылауда болмақ. Бұл жолы белсенділер табиғат аясында тынығушылар тастап кеткен пластикалық бөтелкелер мен шыны ыдыстарды көптеп жинады. Альмира Жетпісбай, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.